Саламатсыздар, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің пәніміз әлеуметтік саясаттану білім модулі. Бүгінгі тақырып әлеуметтану теориясына кіріспе. Мен оқытушы Мұхит Орынбасар Мақсатұлы. Бүгінгі дәріс жоспары: бірінші сұрағы Агюст Конт әлеуметтану ғылымының негізін салушы, екінші сұрақ Герберт Спенсердің органикалық теориясы мен Эмиль Дюркгеймнің әлеуметтік реализм теориясы, үшінші сұрақ әлеуметтанудағы марксизм, төртінші сұрақ бейклассикалық әлеуметтанудың басталуы, оның ішіндегі Макс Вебер, бесінші сұрақ 20-шы ғасырдағы әлеуметтанудың негізгі бағыттары, алтыншы сұрақ қазақ даласындағы әлеуметтанулық ойдың дамуы ежелгі кезеңнен 20-шы ғасырдың басына дейінгі кезең. Енді білетініміздей, әлеуметтану тарихын шартты түрде біз үш кезеңге бөлінеді. Біріншісі ежелгі дәуірдегі социологиялық көзқарастар, сонау заманнан басталатын, және орта ғасыр мен жаңа дәуірдегі социологиясы екіншісі, үшінші кезеңі қазіргі замандағы социология. Ежелгі дәуірде қарастыратын болсақ, ежелгі дәуірдегі социологиялық көзқарастар, яғни бұл жерде біздер міндетті түрде ежелгі грек философтарына тоқталамыз. Оның ішінде Платон мен Аристотель әдет-ғұрыптарды, салт-дәстүрлерді, адамдардың өзара қарым-қатынасын зерттеген, оларды қорытып, қоғамды әрі жетілдіруге бағытталған практикалық ұсыныстар, бастамалар ұсынған болатын. Платон ежелгі дәуірден келе жатқан әлеуметтік проблемаларды сыни талдауларды өткізіп, бірінші рет бұл қоғамды жетілдіруге бағытталған саяси ұсыныстар жасаумен айналысқан. Оның ішінде Платонның ойынша адамдарды үш үлкен категорияға бөлу қажет деп есептеді. Егер жоғарыдан төменге қарай санайтын болсақ, ол жоғарыдағы бірінші билеушілер, яғни басқарушыларды айтқан, екінші әскерлер, бұлар қорғаушылар, үшінші бұл өндірушілер, немесе малшылар, егіншілер, құрылысшылар деген секілді қарастырған болатын. Және бұл кісінің ойы, Платонның ойынша адамдарды барлығын бір деңгейде ұстау керек деген, мүліктік айырмашылық болмау қажет деген болатын. Кейін оның шәкірті Аристотель, бұл Платонның шәкірті тікелей айтқан кезде әлемдегі алғашқы ұстаз деген атағы бар. Бұл адамдарды кейбір мәселелерге мемлекет барлық нәрсеге бірдей көңіл бөлу керек деп есептеген. Сонымен бірге бұл Аристотельдің ойынша бұл жекеменшік болуға қажет деп есептеген, өзінің ұстазы Платонға қарсы келген ойлары, өз пікірін Платон менің досым, бірақ ақиқат одан да қымбатырақ деп айтып кеткен болатын. Орта ғасырларға келсек, бұл орта ғасырда әрине діни ойлардың басым болғанын білеміз. Оның ішіндегі біздерге теократиялық, теологиялық тұжырымдарды ұсынған Аврелий Августин, Фома Аквинский ғалымдар болды. Бұлар осы Августиннің пікірінше, енді адамзаттың тарихы бұл шылайтқан кезде руханилық пен материалдық, жақсылық пен жамандық, бақилық пен қазіргі пәни дүние осыларды қарастырған болатын. Августин Құдайға сүйіспеншілік идеясын ұсынады. Құдай қаласы деген өзінің еңбегі болатын білеміз. Онда адамдар екі түрлі өмір сүруге болады деп есептейді. Мәңгілік жапа шегетіндер және Құдаймен бірге мәңгілік өмір сүретіндер деп екіге бөлген болатын. Ары қарай теологиялық тұрғыдан Фома Аквинский бұл адамдарды саяси тұлға ретінде қарастырған. Мемлекетте шіркеу секілді Құдайдың туындысы деп есептеген болатын. Енді әлемдік өркениет тарихында даму кезеңінен идеялық кезеңді біздер гуманизм деп айтамыз. Яғни адамның гуманды адамды ұсынған болатын. Бұның гуманизмнің аташысы әрине Франческо Петрарка болды. Бұл өз кезегінде гуманизм идеясын насихаттап, бірінші рет әлеуметтану ғылымында бұрын соңды теоцентризм деген көзқарас болатын болса, яғни дүниенің орталығы, ортасы ол Құдай деп есептейтін болса, Франческо Петрарка дүниенің орталығы антропоцентризм, яғни адам деп есептеген. Одан кейінгі 16-шы ғасырда өмір сүрген итальян ғалымы Николо Макиавелли өзінің «Государ» деген еңбегінде бірінші рет осы қоғам мен мемлекет деген идеяларды ажыратып, қоғам мен мемлекет деген категорияларға бөлек ұғымдар берген болатын. Ары қарай тоже реформация кезеңінің ірі ойшылы Жан-Батиста Вико бұл өзінің кітаптарында әлеуметтануды осы былайша айтқан кезде әлеуметтанудың алғашқы методологияларын, тағы басқаларын жасаған осы Жан-Батиста Вико. Енді Агюст Контқа келетін болса, Агюст Конт бұл
әлеуметтік философиялық ойдың теориялық және методологиялық жағын жасаған болатын, өзінің атақты позитивті философия курсы деген еңбегінде бірінші рет осы позитивизм деген сұраққа, позитивизм не екенін, позитивизмнің бірнеше кезеңінен тұратындығын және позитив осы позитивистік нәрсенің үлкен жақтарын қарастырған болатын. Позитивизм ол ғылымның тек бізге тәжірибеден белгілі, біз бақылайтын объектімен ғана жұмыс істеуін талап ететін философиялық ғылым философиясындағы доктрина деген болатын. Одан кейінгі Агюст Конттың біздер әлеуметтік статика деген ұғымға тоқталғанын білеміз. Бұл статиканың жалпы өзінің әлеуметтік динамика деген үлкен тарау, әлеуметтік статика, әлеуметтік динамика деп екі тарауға бөлген. Бұл кісі өзінің әрі қарай 20-шы ғасырда бұның идеологиясын әрі қарай талдап кеткен Джон Милл, Герберт Спенсер, Эмиль Дюркейм деген ғалым болатын. Енді Спенсердің органикалық теориясына келетін болсақ, әрине Герберт Спенсер ірі ағылшын ойшылы 19-шы ғасырда бір жасында және 20-шы ғасырдың бастап кезеңінде өмір сүрген. Дарвин идеясын әрі қарай социал-дарвинистік мектептің өкілі ретінде қарастырылған. Қоғамды ағза ретінде, бұл кісі қоғамды ағза ретінде, органикалық жүйе ретінде қарастырған болатын. Енді бұл кісінің идеяларын әрі қарай жалғастырған тағы ғалымдар болды әрине. Спенсердің де көзқарасында Конт пен Маркске қарағанда мессианс утопизмнің нышандары болмады, яғни утопия деген нәрсеге жол берілмеді. Ол бірінші болып социологияны утопиядан жаратты және оны либерализм идеясымен біріктірді, яғни еркіндік идеясымен бірікті. Социология термині әрине Герберт Спенсердің арқасында қайтадан жаңғырғандай болып есептейді кейбір ғалымдар. Одан кейінгі тағы бір үлкен Конттың кезіндегі діни утопиялық доктринамен байланысы болса, Спенсерден бастап бұл термин қоғам туралы ғылым ретінде қабылданған болатын. Енді әрі қарай біздер жалғастыратын болсақ, осы бағытта жүргендерді Людвиг Гумпилович, поляк ғалымы, 19-шы ғасыр, 20-шы ғасырдың бастапқы кезеңге дейін өмір сүрген. Гумпиловичтің қоғамда организмнің негізгі құрамдас бөлігі, яғни топ нәсіл деп есептеген болатын. Этноцентризм деген түсінікті бірінші ғылымға енгізген осы Людвиг Гумпилович. Ары қарай бұл француз ғылымының өкілі ірі Эмиль Дюркейм 1828-1917 жылдары өмір сүрген француз социология мектебінің негізін қалаушы деп те айтамыз. Социология деген атты еңбегінде фактілерді келтірген, сонымен бірге бұл социология ғылымын онтологиялық тұрғыдан түбегейлі өзгерткен. Ол қоғамды көп нәрселермен шатастыруға болмайды деп есептейді. Сонымен бірге Эмиль Дюркейм әлеуметтанды психология ғылымымен байланысты қарастырған ғылымдардың бірі болды. Яғни бұл кісі қоғамға әсер ететін нәрселер, мораль, құқық, сонымен бірге ауытқушылық жүрістер, немесе девиация деп айтады. Бұл кісі осы девиацияны жақсы зерттеп, бірінші рет суицид туралы еңбек жазған осы Эмиль Дюркейм болды. Ары қарай жалғастыратын болсақ, Дюркейм бойынша социологияның пәнінің әлеуметтік фактілері екі белгілермен сипатталады дейді. Біреу индивидтен тыс болады, екінші индивидті көндіру арқылы әрекет етеді деген болатын. Одан кейінгі әлеуметтанудағы марксизм, бұл ірі үшінші сұраққа келіп, ол жерде ірі үлкен мәселе бар марксизмде. Карл Маркс 1818 жылы, 1880 жылдар өмір сүрген ұлы неміс ғалымы. Марксизм қоғамды тарихтан екі үлкен жаңалық ашқанын біз білеміз. Біріншісі ол формация, яғни қоғамды экономикамен байланыстырса, екінші мәселесі Карл Маркстың бұл қосымша құн теориясын ары қарай ашқан болатын. Марксизм әрине кеңес өкіметінің басты идеологына айналған болатын марксизм. Одан кейінгі ары қарай келетін болсақ, биклассикалық әлеуметтанудың басталуы, немесе Макс Вебер дейміз. Яғни бұл да үлкен неміс ғалымы, әлеуметтанушысы, философы, тарихы. Макс Вебер теориясында өзекті мәселе адамның өзара күрделі қарым-қатынас жүйесінің салдары болып табылатын әлеуметтік әрекеттерді қоғамдағы индивидтер мен мінез-құлқының қарапайым түрлеріне бөліп қарастыруында болды.
Макс Вебер әлеуметтану теориясы позитивті теория қарсы шығу кезеңінде пайда болды. Макс Вебердің дінді жақсы зерттегенін білеміз. Оның ішінде біздер протестанттық этика және капитализм рухы деген еңбегі арқылы танып білеміз Макс Вебер. Келесі слайд бойынша бұл жерде әлеуметтанудың оның объективтілігі мен эмпирикалық жағынан бақылап тексеру жақтарын ескеру керек. Әлеуметтанудың міндеті адамдардың іс-әрекетінің, қимылының мәнін, мағынасын, мазмұнын терең түсіну, ұғыну болып табылады. Оларды ескере отырып, қоғамның даму заңдарының себебін ашуға болады. Енді айтып кеттік, протестанттық этика және капитализм рухы деген еңбегінде ол діни этикалық нұсқаулардың экономикалық іс-әрекетке ықпалын түсіндіруге тырысқан. Яғни, мысалға, қай діннің өкілі экономикалық жағынан жалпы экономикалық жағынан алған кезде діннің экономикаға әсерін қарастырған. Мысалы, неліктен батыс мемлекеттері, протестанттық мемлекеттер байып кетті? Өйткені протестант діннің ықпалы осындай. Немесе католиктер неліктен артта қалыңқырап қалды? Өйткені діннің ықпалы осындай деген секілді айтып кеткен болатын Макс Вебер. Сонымен бірге легитимділік деген теорияның негізін қалаушыларының бірі биліктің үш легитимділігі болады дейді. Бұны саясаттан әрі қарай кейін жалғастыратын боламыз. Ол харизматикалық легитимділік, әдет-ғұрыптық легитимділік, немесе ақыл-парасаттылық, құқықтық легитимділік деп үшке бөліп кеткен болатын. Әлеуметтік стратификация жіктелу теориясында салған, кейін оны әрі қарай жалғастыратын боламыз. Енді біздер 20-шы ғасырда әлеуметтанудың негізгі бағыттарын қарастыратын болсақ, 20-шы ғасыр әлеуметтанудың жаңа дәуірі. Бұл кезеңде біз үш кезеңге бөліп қарастырамыз дедік. Бірінші кезеңде эмпирикалық әлеуметтанудың жалпы 1920-40 жылдары 20-шы ғасырдағы кезеңде қарастыратын болсақ, одан кейін 1940-тың екінші жартысы мен 1960-тың аяғы, үшінші кезеңде 1970-тің жылдан қазіргі кезеңге дейінгі әлеуметтануды қарастырған болатынбыз. Бұнда біз американдық әлеуметтанушы Талкотт Парсонсты айтып кетеміз. Сонымен бірге эмпирикалық әлеуметтанудың дамуы басталады. Эмпирикалық, яғни қолданбалы әлеуметтану деген сөз болатын. Әрине, бұндай зерттеулер ақшыда 20-30 жылдарда басқа дамыған елдерде жүргізілген ақшпен бірге. Сонымен бірге бұл кезеңдегі үлкен мәселелерді көтерген Талкотт Парсонс, Роберт Мертон, Питер М. Сорокин сияқты еңбектері сіңген болатын ғалымға. Енді құрылымдық функционалдық талдау дейді, бұны да кейін практикасында қарастырамыз. Одан кейінгі мәселелерді қарастыратын болсақ, біздер әлеуметтік әрекет теориясының негізгі ұғымы әрекеттер жүйесі. Бұл Талкотт Парсонстың жүйелік негіздерін қарастырып, Парсонс әлеуметтік жүйелердің негізгі төрт қызметін атқарады. Бірінші, жүйенің ішкі және сыртқы өзгерістерге бейімделу, яғни адаптация дейді. Жүйе бейімделеді ішкі жалпы несі бойынша әлеуметтік жүйелер. Екіншісі, қойған мақсатқа жету қызметі. Үшінші, интеграцияны бірігу, жүйенің өзінің барлық элементтері мен қызметтерін байланыстыруы. Төртінші, үлгіні сақтап қалу, яғни субъектілердің жүріс-тұрысын жасау, сақтау, олардың мотивациялары мен мәдени ережелерін жетілдіру болып табылады. Талкотт Парсонстың барлық тұжырымдарының кілті тепе-теңдік категориясы болып табылады. Талкотт Парсонс әрекет жүйесінің моделін төрт жүйешіктен тұрады деп есептеген. Әлеуметтік, мәдени және әрекет, ағзалық, жеке әрекет және ағзалық деп қарастырған болатын. Эмпирикалық және теориялық әлеуметтанудың біріктіру идеясын бастаған Роберт Мертон болды. Бұл функционалдық социологияның өкілі. Оның 1949 жылы әлеуметтік теория және әлеуметтік құрылым атты еңбегі шыққан болатын Мертонның. Ол осы мақсатқа жету үшін өзінің функционалдық талдау және ортаңғы деңгей теориясын жасады. Біздер Мертонның орта деңгей теориясын негізінде қызметтілік ұғымын қарастырған кезде әрі қарай практиканың уақытында бұны да тереңірек талдайтын боламыз. Қызметтілік бірлік постулаты, қызметтілік универсалдық постулаты, көндірулік постулат деп айтып кеткен болатын. Кейін Роберт Мертонның жайтып кеттік, эмпирикалық және теориялық әлеуметтанудың біріктіру идеясын бастаған функционал социологияның өкілі. Кейін Вильфредо деп те жазады кейбір кітаптарда. Парето 1848-1923 жылдары өмір сүрген
итальяндық әлеуметтанушы циклдық өзгерістер теориясын жазып кеткен. Мертон бұл Паретоның социологиялық теориялары оның трактат по общей социологии деген еңбегінде көрсетілген. 19-шы ғасырдың аяғы 20-шы ғасыр басында бұл позитивті әлеуметтанының көрнекті өкілдерінің бірі бұл Вильфредо Паретто ең бірінші элиталар теориясын жасаған. Элита деп, яғни не істеген? Элита дегеніміз не? Элита дегеніміз француз тілінен алғанда таңдалған, сұрыпталған деген сөзден шыққан. Орысша отборные, лучшие деген сөзден шыққан. Әрине, бұны біз саясаттанудан ертең элита деген тақырып болады, сонда ары қарай жалғастыратын боламыз. Элитаға адамдарды да, яғни бірінші кезекте бұл затқа байланысты пайда болатын болса, элита деген сөз кейін адамдарға қатысты да айтылған болатын. Қазіргі таңда біз элиталардың түрін білеміз. Бизнес элита, саяси элита, тағы-тағы әскери элита деген секілді элиталардың түрі көп. Ары қарай енді элиталар қоғамның төменгі таптарын шығып пайда болады да, күрес барысында жоғары таптарға көтеріледі дейді. Мысалға адам оппозицияға кіреді, оппозиция жүргеннен кейін жоғары қарай көтеріле береді, әртүрлі деңгейлерден өтеді, қарапайым жерден жоғарыға көтерілу арқылы бірте-бірте жоғарғы элитаға, мемлекет басшысына да айналу мүмкін, немесе парламентке тағы басқаға өту мүмкін деп есептейді. Енді Паретоның элиталардың екі түрі болады дейді, олар бір-бірін ауыстырып отырады. Бірінші түрі арыстандар, олар төтенше барып тұрған консерватизм, яғни ешқандай неге бармайды, басқаруда қатаң күш жұмсап істеткізетін әдістерге тән. Екінші түлкілер дейді, яғни алдауға, саяси әрекеттерге, қаскүнемдік қылықтарға шебер деп есептеген болатын. Келесі Питерим Сорокин, орыс американ әлеуметтанушысы. Неліктен біз орыс американ әлеуметтанушысы дейміз? Бұл әлеуметтік стратификацияның және әлеуметтік мобильділік теориясының негізін салушылардың бірі. Питерим Сорокин әлеуметтанауымда үлкен рөл атқаратын ғалымдардың бірі. Туған жері ресейлік болғанмен кейін ақшқа иммиграцияға кеткен, бұл иммигриттеткен. Ақшта жұмыс істеген Питерим Сорокин эмпирикалық социологияның қарастырған бұнда. Питерим Сорокин мен есімі әлі күнге дейін әлеуметтануға үлкен рөл атқарып келе жатады. Енді ресейдегі әлеуметтік ойдың қалыптасуына әрине француз ғалымдары өте әсер еткен болатын. Оның ішінде Монтескье, Вольтер, Дидро, Сен-Симон, тағы ағылшын экономистері Адам Смит, Рикардо, тағы басқалар. Оның ішінде неміс романтиктері Шеллингтер, тағы басқалар үлкен әсер етті. Бұл жалпы ресейдегі әлеуметтанудың ойлар Еуропа мәдениетінің интегралдық бөлігі ретінде дамыды. Бұл ықпал 18-ші ғасырдың бірінші ширегіне дейін басымдылық болды. 19-шы ғасырдың бірінші ширегінен бастап Ресейде әлеуметтік ойлардың басым және өзара қарама-қарсы бағыттарын славяншыл, славянфилство деген және орысшыл, русофилство деген бір жағынан батыстық бағыт, екінші жағынан осы өздерінің бағыты араласып кеткен болатын. Сол кездегі славяншылар ол Данилевский, Катков, Леонтьев, Поднемесцев деген ғалымдар, Победоносцев деген ғалымдар болды. Батысшылдыққа үш бағыт өмір сүрді. 19-шы ғасырдың 30-шы жылдарында ірі өкілі Чадаев болған теократтық, яғни діни кезеңді қарастырсақ, одан кейін Белинский басшылық еткен гуманистік 20-40-шы жылдары және 60-шы жылдарында алдымен Герцен, кейін Чернышевский, Добролюбов, Добролюб, Писарев деген ғалымдар өкілдері болғанымыз білеміз. Орыстың әлеуметтану дамуының ұлттық ерекшелігі ғылыми әлеуметтік ойлар азаттық қозғалысымен байланысты бағдарда болды. Кейінгі кезеңде марксизм ірі әсер етті бұл саласына, бұл орысшылдық әлеуметтану ойшыларына. Сонымен бірге орыстың әлеуметтану ойшыларын анықтаушысы бағыты субъективизм болса, оның көрнекті өкілдері болып Лавров, Михайловский, Кореевтер саналды. Лавров бұл антропологизм субъективті әдістің негізін салғандардың бірі. Караевтің «Ведение в изучении социологии» деген 1897 жылы шыққан еңбегі бардың. Сонымен бірге Ресейдің әлеуметтану ойларының дамуының маңызды кезеңі Ковалевскийдің «Әлеуметтану» атты екі томдық ірі еңбегінің жарық көруімен байланысты. Онда әлеуметтанудың тарихтан айырмашылығы көрсетіліп, оның негізгі міндеттері айқындалып, қоғамның
зерттеудегі орны белгіленген болатын. Ары қарай орыстың ғалымдары жеткілікті, сонымен бірге біз Қазақстанға көшетін болады. Қазақстанда әлеуметтану ойдың дамуы бұл қазақ елінде 19-шы ғасырдың екінші жартысы мен 20-шы ғасырдың алдында қатарлы әлеуметтік саяси ой пікірлер қалыптаса бастады. Қазақ ұлттық мәдениетінің жаңа жол ашушысы бір топ ұлы ойшылдар мен прогрессивті ағартушылар, қоғамдық саяси қайраткерлер шықты. Осылардың ішінде Шоқан Уәлиханов, Ыбырай Алтынсарин, Құнанбаев, Абай Алихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсыновтарды біз білеміз. Уәлихановтың енді әлеуметтанудағы негізгі еңбектеріне қарастырып келетін болсақ, оның «Записка о судебных реформе», «Очерки Джунгари», «О мусульманстве степи», «Тенгри» деген еңбектерінде көрсетілген. Бұлардың бәрін орысша айтып жатырмын. Сот реформалары туралы жазбалар, жоңғар очерктері, мұсылмандық, далалықтағы мұсылмандық туралы және тәңіршілдік деген еңбектерінде айтып кеткен болатын. Патшалық Ресейдің Сібір қазақтарына арналған сот реформа туралы мақаласында Уәлиханов ресми түрде ресми үкіметке көптеген талаптар қояды. Бұл талаптар халық өмірін жақсартуға бағытталған деп есептеледі. Уәлиханов өз халқының өзіндік ерекшелігін ескеру реформа дайындау барысында ерекше маңызды фактор екенін көрсеткен, яғни халықтың ұлттық ерекшеліктері сақталу қажет деп есептеген болатын. Ол 1864 жылы жазған еңбегінде реформаны іске асыру барысында халықтың ерекшелігі тағы да әдет-ғұрпы, салт-дәстүрлер, тұрмыс-тіршіліктерінің барлығы жан-жақты ескеру керек деп айтқан болатын. Сонымен бірге яғни сот реформасын өте жақсы қарастырды. Ары қарай біз ұлы ағартушы Ыбырай Алтынсаринді айтып кетеміз. Өзінің басты еңбегі жалпы қазақ хрестоматиясы оқу құралын жарыққа шығарған. Мұндағы көздеген мақсаты қазақ оқушылардың орыс тілінде кітаптарды пайдалана білуге баулу, жалпы мектеп ашу мәселелерін қарастырған болатын. 1880 жылы Торғай қаласында қолөнер мектебін ашады. Алтынсаринді пікірінше нағыз адамдар олады ғылымды игеріп, біліммен қаруланған дүниенің игілігін пайдалана білген адамдар деп есептеген. Келесі ғалымның бірі, бұл әрине биыл 175 жылдығы болып жатқан Абай Құнанбаевтың философиялық әлеуметтік көзқарастары 20-шы ғасырдың 19-шы ғасырдың екінші жартысы мен 20-шы ғасырдың басында қалыптасқан әлеуметтік моральдық қасиеттерді қарастырды. Абайдың ойынша елдің жаман жақсы болуы оның ынтымақ берекесіне байланысты деп есептеген. Оның айтуынша адамды қорқылатын үш нәрсе бар: надандық, еріншектік, залымдық деген. Яғни халықты ағарту идеясына шақырған болатын. Келесі қазақтың ірі ойшылдарының бірі Әлихан Бөкейханов, алаш партиясының жетекшісі, қазақ қоғамындағы қазақтың саяси ұйымын құрды. Оның бағдарламасында олар Орал қаласында «Факел» газеті жарияланған болатын. Қазақтың халқының алдын қатарлы Ресей одан әрі Европа мәдениетіне деңгейіне дейін жеткізу мәселелерін қойған, тығырықтан шығудың жолы халықты ағарту, білімге тарту деп есептеген. Келесі бұл үлкен әлеуметтанулық ойларда әрі қарай идеяларды жүзеге асырған Байтұрсынов, Ахмет Байтұрсынов 1873-1937 жылдарға өмір сүрген. Байтұрсыновтың бастауымен 1913 жылы қазақ лингвистикасының, қазақ тіл әдебиеті оқу құралдарын енгізген осы Ахмет Байтұрсынов болған болатын. Енді біздердің мына жерде біз тақырып бойынша бақылау сұрақтары берілген, өздеріңізге қарап алуларыңызға қарай. Пайдаланған әдебиеттер тізімі міне, 10 әдебиет бар. Бұлардың қазақшасы да бар, орысшасы да бар бұның ішінде. Қазір рухани жаңғыру бойынша бірнеше әдебиеттер де шықты. Оларды да пайдалануға. Со назар